Қайырлы түн, қымбатты менің оқырмандарым, қалдарыңыз қалай? Тікелей эфирде байсамыз, бүгін тікелей эфирде шығамын деп сіздерге уәде беріп қойдым, сәлден кейін деп едім. Сәлден кейін емес, содан көбірек болып кетті, айып етпеңіздер. Көпшілігіңіз мені күтіп отыр деп ойлаймын. Сенбіге дайындалып жатқан шығарсыздар иә? Конкурс қымбатты ханымдар, көпшілігін сұрап жатсыздар конкурс қашан болады деп. Конкурс бүгін қазір сымбатты дайындап жатыр. Адам өте көп, үлгермей жатырмын дейді. Соның барлығын реттеп жатыр, содан кейін барып шығарады. Мүмкін бүгін түнде үлгермесе, мүмкін ертең болады, Құдай қаласа. 236 адам жазылдыңыз ба дейді. Иә, жазылдым, бірақ адаптация, акклиматизация жүріп жатқан сияқты, кейде жандай насморк сияқты болады күнде таңертең. Бірақ енді климат екі жақта екі түрлі ғой, сондықтан кішкене денсаулығым соған қалыпты жағдайға енді үйрене бастаған сияқты. Иә, Алматыдамын, сөйлеп тұрған Алматы, бұрын Қазақ радиосында осылай басталушы еді. Так, жарайды, айып етпеңіздер, қазір комментарийді өшіріп қояйын кішкене. Қымбатты ханымдар, мүмкін мырзалар мені көріп отырған, тыңдап отырған болса, тікелей эфирде байсамыз. Кеше мен құрбым Айнұр Байсамбердімен бірге Джон Кайханның семинарында болдым. Болдық, таңертеңнен кешке дейін бір күніміз кетті. Сіздер маған бір күндеріңіз қиып келсеңіздер, бізде солай ілім алуға. Бір күнімізді қидық, таңертең сағат мен 5:30-да тұрғам, содан түнге дейін жүрдім. Джон Кайханның семинары өтті. Жақсы, Джон Кайха жалпы Қазақстанға бірінші рет келіп тұр. Менің даусым естіліп тұр деп ойлаймын. Джон Кайха миллиондаған адамның санасын өзгерткен. Өзінің кітабында да жазған. Подсознание может все, да? Изменив сознание, измените свой мир деп. Өзіңнің санаңды өзгерту арқылы өміріңді өзгерт деп жазылған өзінің кітабында. Сондықтан да ол бір ғана Қазақстанмен шектелген, бір ғана мемлекетпен шектелген емес, Ресеймен шектелген, не болмаса тұмыды елдермен шектелген емес, бүкіл осы әлем. Әлем Джон Кайханы таныды, білесіздер, әлем адамдарының санасын өзгертіп, әлем адамдарының ми құрылысын жалпы ойлау жүйесіне үлкен революция жасаған. Ойлау жүйесінде төңкеріс жасаған өте мықты адам. Сондықтан да ол адамнан біздің үйренетініміз көп. Мейлі қазір қартайып энергиясы күш қуат азайса да, ондай адамдар негізі сондай бір керемет ғажайып энергетикалар бәрібір сақталады деп ойлаймын. Өйткені бұрынғы жаңағыдай ертегілерде, не болмаса сондай бір аңыз әңгімелерде сондай ақсақалы бар үлкен қариялар болады ғой, сол сияқты кемеңгер адамдар. Қазіргі уақытта шынымен ақ бізде кемеңгер деген, парасатты деген адамдар азайып кетті. Жалпы тұрмыстық ахуалға байланысты, адамдардың надандық деңгейіне түсуіне байланысты түрлі-түрлі факторлар әсер етеді. Сол мен Джон Кайханы сондай бір үлкен ақсақал деп қабылдадым. Және онымен жаңағы бизнес класта билет алғандар бірге суретке түседі деген мүмкіндік болған, бірақ кезек деген өте көп болды. Сондықтан кішкене кезекте тұрдым да, содан кейін жарайды, түспей ақ қояйын деп. Сол түскен жоқпын, негізі сол түскім келген. Сіздерде менімен, не болмаса басқа адамдармен түскілеріңіз келеді ғой суретке, сол сияқты суретке түскім келіп еді, содан кезекті күтпедік. Жарайды, бұл негізі маңызды емес. Джон Кайханның жалпы кітабын я көпшілігіңіз оқыдыңыздар, мен де кезінде, менің де санамда төңкеріс жасаған осы Джон Кайханның кітабы болады. Осыдан бірнеше жыл бұрын кітапты оқыған кезде кәдімгідей менде сондай озарение болған. О деп ойлаған, мәссаған, бәрі де мүмкін екен ғой, мен осы уақытқа дейін не істеп жүрмін,
оказывается, подсознание может все деп, шынымен ақ осының барлығы мен өзім істей алам ба, менің өзімнің сана миым істей ала ма деп кәдімгідей бір өте үлкен күшті сондай эмоционалдық күй кешкенмін. Содан бастап кітаптарға тоймай ашқарақтанып көп кітап оқыдым. Осы кітап менің өмірімді өзгертуге, жалпы өзімнің өзгеруіне, өзімді тануыма және өзімді тану арқылы жаратқан иені тағы да жақынырақ тануға өте ықпал еткен кітаптың бірі. Джон Кахан, жалпы Джон Каханның айтып жатқан әңгімелері, қазір бүкіл дүние жүзі, енді ол кезінде кітапты жазып тастады, бүкіл дүние жүзіндегі психологтар болсын, басқа да мамандар болсын, негізі бір-бірін енді қайталайды, өйткені Джон Каха өзі де айтты, велосипед ойлап табудың қажеті жоқ, өзіңіздің миыңызбен жұмыс істеңіз, миыңызды жаттықтырыңыз, миыңызды жақсылап тұрып, жаңдай жаттықтырып, миыңыздан мықты спортсмен жасаңыз, күнделікті жаттықтырыңыз, сол арқылы сіз өте керемет ғаламат нәтижелерге қол жеткізесіз деді. Енді Джон Каханың шығармашылығымен таныс болғандықтан ол жерде көп нәрсе сондай бір жаңашылдық деп айта алмас едім, иә, бірақ мен ол жерде өзім сондай керемет жаңа информацияларға ашықпын, жаңа әлемге ашықпын деп отырдым. Сіздермен семинарыма келгенде мен солай айтам, естеріңізде болса. Және көп нәрселер қайталанып жатса да, көп нәрселерді білсем де, мен оны тағы да жаңаша қабылдағым келді. Демек, оларды мен тағы да естуім керек деген сондай менде мақсат болды. Және сондай бір керемет күшті аудитория болды. 2000-нан астам адам студенттер сарайында барлығы Джон Каханның аузына қарап отырды. Енді сондай үлкен жасқа келіп, соншама адамды аузына қаратып, әлі де сондай тың күште оның шыққаны сахнаға тіп-тік, осындай денесін тіп-тік ұстап шыққаны, ол сон өзінің подсознаниесінің мықты жұмысы, өзімен көп ұзақ уақыт бойы мықты жұмыс деген нәтижесі. Жалпы Джон Каха жастайынан, кішкентайынан, не болмаса 30 жасынан, 35 жасынан бұл дүниені өзіне ашқан жоқ, ол 40-тан асып қана осындай подсознанияның, менің ұстазымның, рухани ұстазымның айтуынша, рух отыратын жердің соның жұмысын сол кезден бастап түсініп, зерттеп, сол кезден бастап өзіне ашты. Және оның осы өзі ашқан, өзі жаттықтырған миының нәтижелерін, соның ғажайбын көріп келе жатқанына 40 жыл болыпты. 40 жыл болыпты. Ол айтты, менің өмірім керемет, мен өте табыстымын, мен өте барлық нәрсеге жеттім деді. Және ол адамдардың алдында тұрған кезде, мен сіздерден артықпын деп айтқым келмейді деді. Мен сіздерден түк те артық емеспін деді. Мен сіздерден сондай керемет те табысты емеспін. Мен сіздерге, сіздерде соны істей аласыздар деп айтқым келеді. Сіздерде сондай деңгейге жете аласыздар деп айтқым келеді деді. Және маған өте ұнағаны Джон Каханың сондай қарапайымдылығы, ешқандай гордыня жоқ. Енді сезіледі ғой, бәрібір ол сахнада сөйлеп тұрғанмен сезіледі. Көзінде, жүзінде, өзін ұстағанда сондай бір паңды қандай. Мен-мендік сондай жоқта, бұл өте керемет, өйткені енді ойлаңыздаршы, бүкіл әлемнің санасын өзгерткен адам сондай өзін өте қарапайым, өте сондай күшті ұстады да, бекзадалық қалыпта ұстады, еңсесін тік-тік көтеріп солай, жестикуляция сондай керемет маған ұнады. Ән айтқаны маған өте ұнады, мен оны ертең қолым босаса өзімнің парақшама саламын әні. Қазір мен сіздерге жарайды, соңғы айтамын, дауысы өте керемет екен. Және тағы бір осы сәтте мен бір нәрсені қосып кетейін. Жалпы адам қандай да бір шыңға көтерілгенде, өзіне бір мал біткенде, былайша айтқанда, қазақтың тілімен айтқанда, ақша біткенде, байлық біткенде, атақ келгенде, сондай бір керемет-керемет дүниелер келген кезде адам кейде соны көтере алмай кетеді. Қызмет келгенде адамда сондай мен-мендік ойнап кетеді, картина ойнап кетеді, адамдардың барлығы оны мақтаса екен дейді. Адамдар мақтаған сайын ол жаңдай кеудесі пісе береді, өзін өте керемет адам сезіне береді, бәрінен керемет, бәрінен жоғары. Сол кезде барып ол деген жаңа алады да оны бір жаңдай бір нәрсе тұрса, біз соны былай бетіп қолымызбен шертіп төменге түсіреміз, сол сияқты алады да қолымен шертіп төменге түсіреді. Сондықтан да әр кезде осы
гордыня, мен-мендік, өлгі-күректік, тәкаппарлықтан сақтанып жүру керек. Қай кездері, мейл үстіңізде керемет, жақұт, бриллиант, алтын, малынған, барқытқа малынған, сонда керемет брендтерге малынған солай болып отырсаңыз да, жаныңызда бір адам қарапайым отырса да, бір сәтке кішкене жандай. Қалай айтсам екен, өз-өзіңізді одан жоғары ұстамауыңыз керек та. Ой, ананы киімін қараш, қалай осылай киініп алыпты деген сөздің өзі біздің жолымызды жабады. Сондықтан да өте қауіпті, өте-өте қауіпті, гордыня деген өте қауіпті. Сондықтан біз мақтаған кезде сіздер білесіздер, мен көбінесе мен мақтай бастаған кезде тіпті ішімнен жыбырлау айтып тұрам. Ұстаздарым, Аллаға мадақ, ұстаздарыма мадақ, Аллаға мадақ, ұстаздарыма мадақ, біреулер мені жаңдай, көпшілік мен оқырмандарым, біреулер жаңдай постың астына жазады, біреулері жекеге жазады, мақтап, сондай жақсы көтермелеп, солай мен абыройымды асырып жатады сол кезде де. Аллаға мадақ, ұстаздарыма мадақ, сондай сөйтіп айтамын да, өйткені кезінде ол жұлдыздық ауру деген жас кезде болған, ол деңгейдің барлығынан өткем, және гордыня деген нәрсенің не екенін білгеннен кейін мен ол нәрседен өте қатты сақтанам, ол жақсылыққа апармайды. Сіздер білесіздер, біздің исламда да менмендік, тәкаппарлық ол өте қиын дүние. Сондықтан да осыны естеріңізге салғым келеді. Енді Джон Кеханның айтқаны, ол «мый» деп айтты. Енді мен осы кезде Джон Кехада ағылшын тілін сондай мықты жетік біліп, сондай жылмай сөйлемейтініме өкіндім. Және алдағы уақытта да өзім ойлап жүрім, іштегі сондай бір күйігім, е, арманым. Сол ағылшын тілін жоғары деңгей, академиялық деңгейге көтеріп, сондай тілде мықты сөйлеу. Сондықтан енді аудармашының көмегімен тыңдадық. Енді аудармашы мүмкін ол осы Джон Кеханың шығармашылығынан хабар бар ма жоқ па, осындай мотивация, осындай подсознаниемен жұмыс істей ма жоқ па, ол жағын білмеймін. Сондықтан да мүмкін ол кішкене мағыналарын әзірелеп, не болмаса басқаша да аударуы мүмкін. Өйткені кез келген дүние аударылған кезде оған жаңағыдай нақты түпнұсқада түспейді. Сондықтан ол «мый» деп айтты. Енді сіздер білесіздер, мен тікелей эфирлерде мен ақыл нәпсі деп айтып жүрмін, ақыл деп айтып жүрмін. Иә, осы Джон Кеханның айтқаны осы ақыл деп ойлаймын. Өйткені мысалы ежелгі жазбаларда жазылғандай, қазмен айтамын, «мый» бұл ақыл жұмыс істейтін офис. Офис, соның ішінде ол отырып алады да, ақыл дүние бәлені істейді. Сондықтан да осы Джон Кеха «мый» ретінде түсіндірді. Бұрында мен солай «мый» деп қабылдайтымын. Әсіресе бір жаман әдеттерден арылған кезде мен сонда өзімнің «мыйымның» даусын кәдімгідей естігем. Бұдан кейін не істеу керексің, бұдан кейін қайда бару керексің, мынаны істемейсің ба деп айтқан кәдімгідей зекіп-зекіп, нұқып-нұқып айтқан кезде мен кәдімгідей шошынып кеткем. Сондықтан да сіздерде де бұндай жағдай болған шығар. Сондықтан бұл «ум» деп ойлаймын. «Ум» енді ешқандай да қателік жоқ. Осылай айтсақ та, енді Джон Кеханның айтып жүргені сол бәрі-бәрі өзімізде, бүкіл өзімізге байланысты. Ол айтты, «все создано в этом мире из вибрации энергии». Бұл әлемде барлығы энергияның вибрациясынан құрылған. Бұл әлемде, галактикада барлығы энергияның вибрациясынан жаратылған. Сондықтан да біздің ойларымыз да энергиялық вибрациялар тудырады. Энергияның вибрацияларын тудырады. Естеріңізде ме, мен ақшаға байланысты сіздерге сол өзім ме ашып, азарение болып, вау деп айтқан дүниені сіздермен бөліскемін. Я, эзотерикадан жаңағындай ақша қай кезде бізге келеді, ақшаның энергетикасын қай кезде біз түсінеміз, біз ақша туралы позитивті, күшті вибрациялар жіберген кезде, ал егер біз жаңағындай көп ақша құртып қойдым, бүгін мынандай нәрсеге ақша жұмсадым, бірдеңені алып, бұны не үшін алдым, анаяққа не үшін бардым, анаған қанша ақшам кетіп қалды, көп шығын болып кетті деп айтсақ, онда бізге шығынның үстіне шығын бола береді. Біз, мен сіздерге айтқан бір нәрсе сатып алып жатыр. Мен сұлулық салонына барсақ, мысалы, мен өзіме сұлулық сатып алып жатырмын. Мен өзіме денсаулық, дәрі сатып алып жатсақ, мен өзіме денсаулық сатып алып жатырмын. Мен өзіме материалдық байлық сатып алып жатырмын. Мен өзіме үлкен керемет жайлы баспана сатып алып жатырмын. Шубаңыз керек болса, мен өзіме шуба сатып алып жатырмын. Мен өзіме бриллиант сатып алып жатырмын. Мен өзіме
керемет көңіл күй сатып алып жатырмын. Мен өзіме қауіпсіздік сатып алып жатырмын. Таксимен жүрсеңіздер, мен өзіме уақыт сатып алып жатырмын. Осындай-осындай сөздерді айтқан кезде біздің миымыз басқаша жұмыс істей бастайды да, жаңа ақылсыз барып ойлана бастайды. Так, бұл қайда кетіп қалды? Бұл не сатып алған емес? Бұл шығын қоймайды. Үйіңізге келіп айтуыңыз мүмкін, мынандай бүгін мынанша шығын кетті деп. Сонда да жаңдай берілмеу керек та, сондықтан осы вибрацияны айтты Джон Кэха. Әрине, Джон Кэханың көп айтқандары таныс, сондықтан да сіздерге ешқандай да бір жаңашылдықты ашпаймын. Бірақ дегенмен де көп дүниелер бар, енді мұның барлығын тікелей эфирде айтып үлгермеймін, сондықтан бұны семинарда да сіздермен бөлісіп айтамын, егер әрине сұраныс болса. Джон Кэханың тағы да бір айтқаны сенімділікке байланысты. Ол залдағы адамдарға қарап сұрады. Сіздерде сенімділік бар ма? Сенімділікті өздеріңізбен бірге ала келдіңіздер ма? Кімнің қалтасында сенімділік бар деді. Жаңағыдай сондай сұрақ қойды да. Сосын айтты, сенімділік, қорқыныш, бақыт, жаңағыдай беспокойство, алаңдаушылық, бұның барлығы сыртта емес, бұның барлығы ішкі әлемде өмір сүреді деді. Шынымен ғой, мысалы біз сыртқы әлемде біз жаңағыдай көзімізбен көретін дүниені ғана айтамыз, иә? Ал біз мысалы сенімділікті, қорқынышты, үрейді, не болмаса алаңдаушылықты, бейқамдықты, бақытсыздықты, тағы да махаббатты мысалы көзімізбен көре алмаймыз ғой, иә? Көзімізбен көре алмаймыз, сондықтан оның барлығы біздің ішімізде. Демек біз ішкі әлемімізді реттеу арқылы біз сыртқы дүниенің барлығын түгендейміз. Кэханың айтқаны осы. Ең бірінші кезекте сыртқы фактор емес, ең бірінші кезекте ішкі дүниені реттеу деді. Сол сіздерге айтып жүрген рухани практика, ішкі әлемді тазалау, ішкі әлемді реттеу, ішіңмен, өзіңнің ішіңмен гармонияға, идиллияға келу, сол кезде барып сыртқы дүниелер саған өзінен өзі жабыса береді. Джон Кэха тағы да жалпы бақыт сыртқы әлемде емес, бақыт ішкі әлемде өмір сүреді деді. Сенімділікті қалтаңызға салып жүрмейсіз, ол ішкі әлемде деді. Сосын біз үнемі бір нәрсе іздеп жүреміз деді. Мен сіздерге осы туралы көп жазам, бұл қателік деді. Біз үнемі бір нәрсе іздеп жүреміз. Біз үйіміз үйіміз жоқ болса, үйіміз болса бақытты боламыз деп ойлаймыз. Үйіздейміз, жаңа тұратын пәтеріміз жөнді болмаса, тағы да басқа пәтер жайлы, одан да қымбатымыз дейміз, не болмаса киіміз дейміз, тамағыз дейміз, бәрін іздеп жүреміз да өмір бойы. Анау жетіспейді, мынау жетіспейді, бірдеңе біз қашан барлығы болып, о, все, болды деп айтпайды ғой адам баласы, иә? Өздеріңіз білетін Александр Золқарнайын, Александр Македонский, жаңағыдай бұл туралы мен парақшамда бар. Өлгеннен кейін жаңағыдай қолына бір уыс топырақ салып, сол кезде адамның көзі өлгеннен кейін топыраққа ғана тояды деген жаңағыдай мысал қалған, иә? Сондықтан да біз ешқашан да тоймаймыз, егер біз сыртқы әлемнен ғана қатты зависеттетсек, қатты байланып қалсақ сыртқы әлемге, сыртқы дүниеге, материяға қатты байланып қалсақ, біз онда еш уақытта, дәл қазіргі уақытта, здесь сейчас өмір сүре алмаймыз, және біз үнемі ізденісте боламыз, үнемі арпалыста боламыз, үнемі әйтеуір бір нәрсе бізге жетіспей тұрады. Барлығы болса да, киетін киіміміз, тоңазытқышта жейтін тамағымыз болса да, бізге тағы бір нәрсе жетіспей тұрады, иә? Неге адам баласы неге соншалықты көп дүние қоңыз болып кетеді, иә? Сондықтан да бұның барлығы жаман деп айтып жатқан жоқпын. Бұның барлығы бізге ішкі дүниемізді реттеуге көмектеспейді деп айтқым келеді. Қандай мықты байлар бар, мысалы кезінде рухани практика ішкі әлемдерін түгендемей байғаннан кейін барып рухани практикаға келіп жатқан. Сондықтан да бәрібір материя адам баласын бақытқа жеткізбейді. Өйткені материя ол түпсіз терең, материя ол бітпейді, материя ол тойымсыз. Сондықтан да Джон Кэханың айтып жатқаны да осы ішкі әлеміңіз, тағы да қайталап айтам, ішкі әлеміңізді реттесеңіз, ішкі әлеміңізді жөндесеңіз, ішкі әлеміңізге тазалық акциясын жүргізсеңіз, ішкі әлеміңіз реттелгеннен кейін барлығы сыртқы дүние, сыртқы материя, сізге қажетті құндылықтар, сізге қажетті дүниелердің барлығы, қарым қатынастар, сізге қажетті қызмет, барлығы бала, күйеу, жұмыс, үй, баспана, көлік, не тағы да қалайсыздар, соның барлығы
өзінен өзі келе береді. Біз үнемі бір нәрсе іздеп жүреміз, бұл қателік. Ішкі әлемді өзгерту керек. Анаған жете мынау керек, оның барлығы уақытша деді Кэха. Ойланасашы, сондай деңгейге көтерілген адам осының бәрі уақытша деді. Жалпы планеталар күнді айналатыны сияқты, жалпы бүкіл планета заңдылықпен жүреді деді. Енді оның бәріңізде білесіздер, барлығы арнайы заңдылыққа бағынады. Бүкіл әлем, бүкіл ғаламдық күштер заңдылыққа бағынады. Соның ішінде бізде соның бір бөлшегіміз, демек бізде сол заңдылық арқылы өмір сүреміз. Содан кейін барып тағы бір нәрсе айтқан дүние, мен жандай парақшамда мен осы дүниелер көп бар. Джон Кэха, енді Джон Кэханың аузынан естіген бөлек, егер сіз бағдаршам жасылға жанып келіп тоқтап тұрсаңыз, я ешқандай ережені бұзбай, жол ережесін, артынан кеп сізді бір көлікке қақса, онда осы жағдайға сіз өзіңіз жауаптысыз деп айтты. Осы жағдайда сіз өзіңіз өзіңізге жақындаттыңыз, шақырдыңыз деп айтты. Я являюсь причиной всему, что со мной происходит. Менімен не болса да, мен соның барлығының себеп салдары мен ғана. Себеп салдарын мен ғана тудырамын. Сондықтан, сіз тіптіңіз отырсыз, біреуге сізге айғайлады. Сіз тіптіңіз жолда келе жатсыз, біреуге сізді қағып кетті. Сіз өзіңіздің жұмысыңызды жап жақсы деп жатсыз, бастық сізге айғайлады. Не болмаса, тағы да осындай бітпейтін көптеген дүниелер болып жатқан кезде туысқандарыңыз, абысын, ене, әсіресе қазақта сондай бітпейтін проблема осы, осындай хаттың жүзін алам, енесі, келіні, тағы да басқа, осының барлығы, өзіңіз осы ситуацияны өзіңіз туғыздыңыз. Кейде, мысалы, менде де сондай ұзақ уақыт процесс болды, ананы кінәлау, мынаны кінәлау, анау мындай, заман сондай, анау мындай, ол оны үйткені мынандай бар, менде мынау жоқ деген сияқты. Осының барлығы ешқандай құндылығы жоқ, сондықтан тағы да қайталап айтам, сіздің өміріңізде не болады, сіз тіптіңіз тұрсаңыз, сізді артыңыздан кеп біреу итеріп жүрсе, бәрібір олған сіз өзің жауапсыз. Біз осы жауапкершілікті өзімізге алғанда ғана біздің өміріміз өзгереді. Естеріңізде ма, мен сіздерге бір қағазды айтқам, А4 форматқа былай жазып қойыңыздар деп, қазір былайынан көрінбейді. Я ценю себя, я ценю свою жизнь, я отвечаю за свою жизнь. Осыны маған менің Балидегі құрбым айтқан, мен жандай өзімді көп іздеп жүрген кезде, мен өзімді бағалаймын, мен өзімнің өмірімді бағалаймын. Осы мантра, осын жазып алыңыздаршы, мен өзімнің өміріме жауап беремін. Мен осылай жандай қағазға жазып, осыны мен өзімді тұрмысқа шықпағам, әлі барлық жерге іліп қойдым, үйде мен ешкім көрмейді, барлық жерге іліп қойдым да, күн сайын осыған қараймын, күн сайын осыны айтам. Осының өзі менің санамды өзгертті. Өйткені бұл сөздерден мен барлық дүниеге мен өзім ғана жауапты екенімді түсіндім. Мен өз өміріме өзім ғана жауапты екенімді түсіндім. Мен өз ойларым арқылы мен өзімнің өмірімді құратынымды, өзімнің өмірімді пазл сияқты құратынымды түсіндім. Сондықтан сіздерге де кеңесім, бұл Джон Кэхадан емес, осы я ценю себя, я ценю свою жизнь, я отвечаю за свою жизнь деп жазып қойыңыздар. Осы сіздердің молитваларыңыз болсын, мантраларыңыз, аффирмацияларыңыз болсын. Күнде осыны айта беріңіздер. Осының өзі мидың жұмыс істеу процесін өзгертеді. Осылай жазып қойыңыздар, іліп қойыңыздар. Мысалы, мен алдымда тұр осылай. Сосын, я являюсь причиной всему, что со мной происходит, айттым. Міне, сыртқы өмірдегі, сыртқы әлемдегі көлік, үй, киім, тағы да басқа не жоқ ойлама деді. Сенде не жоқ, еш нәрсені ойлама деді. Сен ішкі әлеміңді ойла деді. Сосын сол сенің ішкі әлемің, сенің бүкіл мұқтаждықтарыңды жойып сенің алдыңа келіп кетеді деді. Сосын барып, мыйды шарлатан деп атады. Мый шарлатан, мый бізді алдайды деді. Білесіздер ғой, ом туралы мен өзім айтқанымды. Ол бізді үркітеді, бізді қорқытады дейді. Жаңдай бізге түрлі уайым салады. Бірақ біз сол мыйдың қожайыны емеспіз деді. Сол сияқты ақылды мен сіздерге айтқан, я. Ақыл өзімен өзі өмір сүреді, ақыл жаңағы ом, я. Сол ом дүние бәлен салады ғой бізге. Мысалы, кеше
Джон Кахадан келдім, жаңа кеш келдім, кеш жаттым, сағат 12-ден кетсе, негізі ерте ұйықтауым керек деп өзіме үнемі айтам. Содан кейін барып, жаңағыдай өз-өзіме ақыл айтып жатыр маған, таңертең ерте тұрмай ақ қойсаң қайтеді, таңертең ұйықта, демал, жарайды бір күн тұрмай ақ қойсаң ештеңе етпейді деп бастады. Сосын бір жерлерінде айтып қоймын, иә шынымен ақ ертең ұйықтайын, шынымен ертең жексенбі ғой, ұйықтайын, сосын таудан кейін барып қайтадан өзімнің процесіме көшемін деп. Сосын барып жаңағы будильникті қойып жатқан кезде дұғаларымды оқып, сосын барып айттым, жоқ, таңертең тұрамын, менің организмім мықты, менің күшім көп, мен қазір осы аздаған уақыттың ішінде ұйқымды қандырып өзімнің энергиямды жинап қайтадан тұрамын. Сөйтіп қайтадан тұрдым. Сол сияқты ақыл бізді өте адастырады. Оны біз жаттықтырмасақ, оны біз өзімізге жұмыс еткізбесек, ол бізді шыр айналдырады. Шыр айналдыратын шарлатан ол. Сондықтан сіздерге соншалықты керемет дүниелер айтам деп ойламаймын. Қазіргі осының бәрін кейбіреуіңіз айтып отырған шығарсыздар, бұның бәрін білеміз ғой деп. Егер білсеңіздер, демек тағы да бір рет тыңдау керек деген сөз. Мы айтады, бізге ақыл айтады, бұл сенсің, мен сенмін деп айтады. Естеріңізде ма, мен айтқан жаңдай ақыл, дене бізге айтады, бұл менмін. Міне, мен қолымды көріп тұрмын, бұл менің қолым, иә, бұл менмін. Бірақ тағы бір нәрсені білеміз ғой, біз мен жан екенімді, иә, мен тек қана жанмын, дене бізге маған уақытша берілген, бәрі уақытша берілген. Сондықтан да мен ақыл емеспін, мен ми емеспін, иә, мен оны өз бағындыра аламын. Оны, сол шарлатанды жақсылап тұрып, оның тілін тауып, онымен жақсылап тұрып диалогқа келіп, онымен жақсылап тұрып дипломатиялық қарым-қатынас жүргізіп, оны өзіме жұмыс істете аламын. Осылай өз өзіміздің миымызды жаттықтыруымыз қажет. Егер бізге миымыз сен байымайсың десе, онда біз оған бағынбауымыз керек, сенбеуіміз керек. Демек, біздің егер миымызда көп деген негативті ойлар болса, біз оған сенбеуіміз керек. Егер сен байымайсың деп айтып жатса, ой, сен байымайсың, жарайды, соның бәрін істе, ана техниканы істе, олардың бәрі айта береді, олардың бәрі оттай береді, кешіріңіздер, сөйтіп те айтады, иә, қайтесің оны, сен байымайсың. Болды, маңдайға жазған осы, одан ешкім қашып құтыла алмайды деп сол кезде керісінше айту керек. Жоқ, мен байымын, жоқ, мен мықты көп көтерілемін, жоқ, мен арман мақсаттарыма жетемін. Как воспитывать мозг? Мыйды қалай тәрбиелейміз? Мыйды қалай тәрбиелейміз? Мыйды қалай тәрбиелейміз? Мыйды негативті, жағымсыз ойлардан тазалау арқылы біз мыйды ақылды тәрбиелей аламыз. Бұл да сіздерге бұрын айтқанмын. Керек емес ойлардан бізді тығырыққа тірейтін ойлардан, бізді жаңағындай жамандыққа итермелейтін ойлардан, біздің жаңағындай пашағымызды шығарып, былайша айтқан кезде сондай сөз бар, сондай жұлқылап ана жүнін жұлған тауық сияқты, иә, солайынан қоятын ақылды миды біз жақсылап тәрбиелеу үшін біз мидағы ақылдың неше түрлі фантазияларын, жаман фантазияларының барлығын өшіруіміз керек. Бұны қайтып өшіреміз. Миға біздің қалай ойлайтынымыз бәрібір, оны да сіздерге алдында мен өзім айтқан лекцияларымда, миды қалай ойлайтынымыз бәрібір. Міне, қарасаңыздар осының бәрін, иә, білеміз, иә, мен қайтадан бірақ жаздым да, бәрібір мен жаздым, өйткені маған тағы да бұл информация келіп жатыр. Демек, мен тағы шегелеуім керек, өйткені мен де айтпаймын, мен сондай, менің миым сондай мықты жаттыққан, мен ақылды күшті өзіме бағындырамын, менде барлығы как күшті супер деп. Жоқ, өйткені мен пендемін. Мен кез келген уақытта қателесемін, мен кез келген уақытта әлсіреймін, энергетикалық жұтаңдаймын, иә, жұтаң күйге түсем, сондықтан да бұл бәрімізге тән құбылыс. Мен қазір сіздерге айтсам, иә, менде бұның ешқандай жаман ойлар болмайды, менің миым сондай мықты жаттыққан, мен барлығын істей аламын деп, бұл онда шындық болмас еді. Сондықтан қымбатты оқырмандарым, мен де сіздермен бірге дамып жатырмын, мен де сіздермен бірге өсіп жатырмын.
сіздермен білгенімді бөлісіп жатырмын, өйткені шынымен осының барлығын біз кезінде білсек басқаша өмір сүретін бе едік деп те ойлаймыз. Бірақ мен осы дүниелердің барлығы маған кейін келгені үшін де рахмет айтамын. Әйтеуір бір келді, ал келмесе ше, иә, онда надандық күйде осы өмірден өтіп кететін едік. Сондықтан миға біздің қайтып ойлайтынымыз бәрібір маңызды емес. Сіз үшін ғана, оның барлығы біз үшін маңызды. Біз осы бүкіл айналып жатқан энергияның, бізде соның бір бөлшегіміз. Сондықтан да біз қандай ой жібереміз, сол ойды аламыз. Иә, мысалы, кейде біз айтып жатамыз, ой, бұл әділетсіздік, анау мынандай, мынау мынандай. Жоқ, түк те әділетсіздік жоқ. Бұл әлем математикалық деңгейде өте-өте дәлме, дәлдікпен сондай керемет жаратылған. Сондықтан ешқандай әділетсіздік жоқ. Ешқандай да жаман адам жоқ, барлығы өзіміздің ойымызға байланысты. Егер біреу бізге жамандық істесе, оны да өзіміз шақырып алдық өмірімізге, қандай да бір ойларымызбен. Және кейде айтады маған, ананы істедім, мынаны істедім, қайда ал, қашан өзгереді? Мен айтамын, бірден еш нәрсе болмайды. Москва сразу не строилась, ты білесіздер ғой. Сондықтан ешқандай қала бірден салынбаған, ешқандай адам бірден көтерілмеген, ешқандай патша бірден патша болып туылмаған. Сондықтан бәріне уақыт керек. Енді миды жақсылап жаттықтыру үшін біз негативті ойлардан арылуымыз керек. Қалай арылуымыз керек, бұл туралы келесі тікелей эфирде байсемізде айтамын сіздерге. Әзірге осы жерден аяқтап сұрақтарға көшейік. Егер сұрақтарыңыз болса, кішкене соған уақыт бөлейін. Содан кейін барып тікелей эфирді аяқтайық. Барлығыңыздың жұмысқа баратын уақыттарыңыз бар, 23:12 болыпты. Джон Кахан семинар туралы айтып жатырмын. Атырауда өте жақсы косметолог, врач, дәрігер бар. Мен ол туралы өзімнің сториіме салайын, нелерін, контакттарын, иә. Сондай ақ мұнайлы Астанада жақында өте мықты клиника ашылады. Жарайды, бұл қазір енді мені республикалық, барлық республиканың түкпір-түкпірінде көріп отыр. Сондықтан бір ғана атырау үшін ол басқа адамдарға қызықсы болуы мүмкін. Ол үшін бөлек мен сіздерге информация беремін. Мастер-кетке ойыңыз, шын айтсам, мастер-кетке ойым жаман емес. Көп адамдарға көмектесіп жатыр, оның ішінде өзімнің құрбыларым да таныстарым да бар. Маған да көп ұсынғандар болды. Бір кездері сол мастер-кетті алсам ба дегенде ойым болды. Дегенмен де мен мастер-кетті пайдаланған жоқпын. Кешіріңіздер, шашым түсіріліп жатқаныма. Мастер-кетті пайдаланған жоқпын. Сол менің өзімнің ойым мастер-кет болып кеткен сияқты. Бір кездері қатты соған алғым келіп талпындым, соны алсам барлық өзгеріп кететін сияқты. Бірте-бірте жандай өзімен жұмыс істеу барысында, өз-өзімді дамыту кезеңінде маған сондай жауап келді, маған мастер-кит қажет емес деген. Бірақ егер білмеймін, кім білет, мүмкін алып көріп те жатармын. Сондықтан мастер-кит алатын болсаңыз, онымен дұрыстап жұмыс істеу керек. Бәріңізге тағы да сәлем. Сосын бар, бұл жерде жазғанды маған жекеге қайтадан жазбай қойсаңыздар деген өтініш. Сосын бар, қыздар, негатив ойдан қалай арылуға болады? Менің парақшамда көп пост бар, бірақ Джон Кахан-ның әдісі, техникасы туралы келесі тікелей эфирімде бөлісемін, жақсы ма? Семинарға билеттер бар, Алматыда да, Астана, Ақтау, Жаңаөзен, барлық жерде бар. Содан кейін бар, қымбатты қыз-келіншектер, өтініп сұраймын. Мен парақшамды ашсаңыздар, менде афиша тұр, менің суретім, телефон, хабарласу керекті, қай кезде өтеді, барлық жазылған. Сондықтан қайтадан жекеге жазып, қайда өтеді, қайда болады, қашан болады, сондай сұрақтарды қоймауларыңызды сұраймын. Барлығы парақшамда. Табатын адам барлық жердің асына түсіп кетеді, табылады. Жеті қат көкке көтеріліп кетеді, табылады. Сондықтан сіздерден өтініп сұраймын, дұрыстап, жаңдай зейін қойып, тыңдап, назар салып, көріңіздерші, өтініп сұраймын. Алматыдағы мен семинарымен қайталап өтіп кетейін, 7 қазан күні болады.
Алматыда Тимирязев көшесінің бойында Атакент көрмеде, выставкада білесіздер алматылықтар. Сол жерде Атакент деген отель бар. Атакенттің ішіне кірмей, былайша айтқанда оң жағында ғой деймін, сол жерде болады. Сол отельдің конференция залында өтеді. Енді басқа қалаларда мен жаңағы үлкен мейрамханаларда жасап жүргем, енді ол жақтарда конференция залдар жоқ, сондықтан да бұл жолы ондай мейрамханада болмайды, өйткені бұл білім, бұл ілім, сондықтан да негізі бұндай дүниелер осындай конференциялдарда өтуі тиіс. Сондықтан сол конференциалды таңдадым, сіздерге де ұнайды деп ойлаймын. Ішінде енді ешқандай бір сондай керемет нәрсе жоқ, ең бастысы ауа кең болады, информация көп болады. 7 қазанда Алматыда алдыңғы орындар қайтадан қостық. Менің оқырмандарымның сұрауы бойынша алдыңғы орындар, тағы да қайталап айтам, 20,000 теңгеден, ал одан кейінгі қатарлар 15,000 теңгеден. Студенттерге жеңілдік 10,000 теңгеден, және жасөспірімдерге жеңілдік. Жасөспірім дегеніміз мектеп жасындағы қыз балалар. Көбісі сұрайды, қыз балалармен келсек бола ма қызыммен деп, келіңіздермен семинарыма, қыздарын ертіп мамалар, аналар өте көп келеді. Өйткені кішкентай кезінен бастап оның барлығын естісе, олардың өмірі жеңілірек болады деп ойлаймын. Әрине бұл оларды көптеген қателіктерден сақтандырмайды, бірақ оған сол тиісінше сол мезетте не істеу керектігі туралы информациялар ала алады. Жан Джон Кэха-ның бір айтқанын айтып кетейінші сіздерге балаларға байланысты. Джон Кэха, сіз өз балаларыңызға үлгі бола біліңіз деп айтты. Өз балаларыңызға үлгілі атана болыңыз деді. Ол дегеніміз үнемі сіздің балаларыңыз сіздің жетістігіңізді ғана көрсін деген сөз емес, сіздің қиындықтарыңызды да балалар көрсін, және сол қиындықтарда сіздің қабылдаған шешімдеріңізді балалар көрсін деді. Сол қиындықтардан, сол проблемадан, сол жайсыз жағдайлардан сіз қалай шығасыз, осы сіздің әрекетіңіз сіздің балаларыңызға үлгі болса, сіздің балаларыңыз өмірде адаспайды деп айтты. Сондықтан осын сіздерге жеткізгім келеді. Алматыны айттым, 7 қазан таңғы сағат 9-да тіркеу болады, сағат 10-да басталады. Ерте келіңіздер, өйткені сол күні Айнұр Асанберді менің құрбым қатысады, білесіздер, атақты номер, ол біздің Қазақстандағы қазақ тілінде тұңғыш рет информация бере бастаған қаншама адамға көмек тиіп жатыр. Мен Айкомның Айнұр ерте келеді, сағат 9:30-да Айнұр Асанберді сол жерде болады. Аз ғана уақыт болады, өйткені Айнұр басқа семинарға да қатысу керек. Сондықтан сол кезде көріп қаласыздар, сондықтан ертерек келіңіздер. Мысалы, Джон Кэханның семинарына мен сағат 8:30-да барып алдым тіркеуге. Сондықтан негізі тіркеуді мүмкін 8-ден бастайтын шығармыз, иә? Ертерек бастаймыз, мен үлгеріп бардым, сондықтан да сіздер де үлгеріп келесіздер деп ойлаймын. Алдында мен ойлағам, адамдар қиналып кетпей ма, үлгермей қала ма деп, үлгердім. Сондықтан өзімнің енді практикам бойынша соны да көріп жатырмын. Сондықтан тіркеуді мүмкін 8-ден бастайтын шығармыз, бәріміз ертерек келіп, жаңдай алдын ала дайындалып отыруға. Сол 9:30-да Айнұрға сөз беремін. Айнұр өзінің біраз дүниесімен сіздермен бөліседі деп ойлаймын. Сосын сол семинарда Айнұрдың жаңағындай өте-өте волшебный заттар болады, және шкатулкасы да болуы мүмкін, бірақ Айнұр бұл туралы өз айтады, иә? Сондықтан келіңіздер, ертерек келіңіздер. Және Астанадағы семинар, ешнәрсе қарамастан бақытты бол, 21 қазанда өтеді. Өтетін орнын мен белгілеп жатырмын, мен сіздерге жақында айтамын. Билеттер бар, менің көмекшім Сымбатқа хабарласыңыздар, көрсетілген нөмір бойынша WhatsApp-қа жазыңыздар, барлығына жауап береді. Астананы айттым, 21-де өтеді, иә, 21 қазан. Астанада тұңғыш рет болуда, Алматыда тұңғыш рет болуда, және 27 қазан Ақтау қаласында. Бонус күйеуге шығу үшін әрекет ету керек, қалай? Ақтауда 27 қазан күні, 28 қазан күні Жаңаөзенде Айнұр Асанберді мен екеуміз бірге барамыз. Айнұр бір сағаттан сіздерге өз ілімімен бөліседі. Бұл сіздер үшін өте тамаша мүмкіндік деп ойлаймын. Өйткені Айнұр ондай семинар ешнәрсе өткізбейді, білесіздер, өзі жеке оқытады. Осы жақында Айнұрдың сабағы болады. Сол мен семинарымда ол бір сағат сіздермен өте күшті-күшті техникалармен, керемет ілімдермен бөліседі.
Ақтауда, жаңа өзенде, Алматыда 27 қазан Ақтау, Holiday Inn, қонақ үйінде өте керемет Ақтаудағы сондай байлықтың изобилия молшылық берекенің мықты отелі бәріңіз білесіздер. Мен ошол тағы да таңдауым сол отельге түсті, өйткені маған өте ұнады. Сол отельде боламыз. Сол отельде біздің семинарымыз өтеді. Ол отель бәріңізге ұнайды. Сондықтан келіңіздер, иә. Сол жерде де Айнұр өзінің заттарын алып барады. Қазір мысалы аймақтарға жете алмай жүрген аймақтың қыздары, қыз-келіншектер жете алмай жүрген заттарының барлығын алып барады. Жаңа өзен күні Айнұр екеуміз жаңа өзенге барамыз. Жаңа өзен күні деп айттым ба? 28 күні Айнұр екеуміз жаңа өзенге барамыз. Сол жаңа өзенде де Айнұр бір сағат сіздермен білгендермен бөліседі. Негізгі дүниелерді естейсіздер деп ойлаймын. 28 күні жаңа өзенде таңғы сағат 9-дан 8-ден бастап, мүмкін кешкі 6-ға дейін бүкіл тамаша заттар сол жерде болады. Және тағы да бір жаңалық, сіздерге өте күшті жаңалық, осы менің семинарларымда менің шағын сіздерге деген бір тәбәрік деген сый, жаңдай сюрприз, я менің өзімнің түрлі-түрлі техникалар жазылған, инстаграмдағы посттарымнан жинақталған кішкентай жазбам, инстаграм пост жарық көреді, құдай қаласа. Қазір біздің сол жұмыс жүргізілуде, бағасын әзірге білмеймін қанша болатынын. Енді шығады, 7 қазан күні Алматыда болады, 21-де Астанаға алып барамын, 27-28 Ақтау мен жаңа өзенге алып барамын. Көбіңіз ана гүлселау техникасы, анау техника, мынау техника сұрап жатасыздар ғой, білмей. Соның барлығы сол жерде жазылған. Ол кәдімгі сіздерге бір көмекші құрал ретінде, мүмкін сөмкелеріңізге салып жүретіндей сондай бір шағын қылып шығарам деп жатырмын. Бұл кітаптан бөлек, құрметті ханымдар, бұл кітаптан бөлек кітабым жазылып жатыр. Кітабым қалай аталады білесіздер ма? Еш нәрсеге қарамастан бақытты бол деп аталады. Негізі алдында менің атауым басқаша болған. Менің қазіргі ойымда жүрегімде бірнеше кітап. Сосын менде кейде жалқаулық басып кетеді, кейбіреуіңіздегі сияқты. Кейде мен бір нәрсенің барлығын жүрем созып-созып жүрем де, сосын әбден тақалғанда жан таласып кірсем, сондай да бір жаман әдеттерім бар. Енді жаман әдеттеме шығар, бұл менің сондай әдеттерім, сондықтан бұл жаман да жақсы емес, мен мұны қабылдаймын. Бұрын жаңа телевидениеде жүргенде де сондай болатын, хабар агенттігінде жүргенде Мейрам Әділ, мен подругам айтатын, жаңа сен жүресің, сосын тақалған кезде алжып жүресің деп. Таразы мен арнайы репортаж істеп жүргенде, сондықтан соны сіздерге айтқым келеді, сіздерге көрсетемін, соны сіздерге алуға мүмкіндік бар. Кейін кітабым бөлек шығады, бұл сондай жазба, инста жазба болады. Айша Жұмакулова, керемет инсайттар алдым өзіме, рахмет, сізге де көп рахмет. Нәпсі деген сонда ұмба. Енді ханымдар, өздеріңізге қалай жақын солай қабылдаңыздар. Мен негізі алдында ақылды мен ақыл деп алып жүргенмін. Ұм, бұл ақыл. Сол қай жақта, Шымкентте өткен семинарымда жаңғырамалда жүретін біздің дін жолындағы қыздарымыздың бірі келіп, видеода білесіздер ғой, мен құшақтасқан, сол атын ұмытып қалдым, мені қазір тыңдап отырсаңыз, маған жеке жазыңызшы, маған келіп айтты, бұны нәпсі деп алсақ өте күшті болатын еді, біздің қазақ қоғамға өте жақсы келеді біздің қабылдауымызға деп. Содан кейін мен нәпсі деп айтып жүрмін, бірақ нәпсі деп айтып жүрмін, бірақ сіздердің түсінулеріңіз үшін ақыл, ум, нәпсі хэштегпен жазып жүрмін. Сондықтан қалай қабылдайсыздар, солай қабылдайсыздар, иә. Алдыңғы стаканға су құйып, ішіне сұрақ қойып-қойып-қою туралы айтыңызшы. Жарайды, мен бұны 126 рет айттым, тағы да 127 рет айтайын. Бір сұрақтың жауабын таппай кеткендеріңізде, қатты қиналып кеткен кезде, барам ба, бармайым ба, айтам ба, айтпайым ба, неге бұл болмай жатыр, неге мынау алмай жатыр, неге анау бермей жатыр, сондай-сондай көп-көп миымызды жеп кеткен кезде, бірдеңе аласұрып кеткен кезде, тынышталыңыз, жататын кезде бір стаканға су құйыңыз, сосын барып сол запрос жіберіңіз, сұрау жіберіңіз. Мынадай болу үшін мен не істеуім керек? Мына дүние маған қашан келеді? Тұрмысқа шығу үшін не істеуім керек? Не себептен мен тұрмысқа шыға алмай жүрмін? Не нәрсені дұрыс істемей жүрмін? Маған мынандай дүние келу үшін мен не істеуім керек? Осылай, бірақ нақты
формулировка дұрыс жасаңыздар. Бұр мен осы сіздер сияқты, кейбіріңіз сияқты формулировка дұрыс жасай алмайтынмын. Дұрыс жасаңыздар, бір сөйлем, ұзақ сөйлем қажет емес. Бірнеше салалы сабақта құрмалас сөйлемдер қажет емес. Жартысын шестер, содан кейін барып қоясыздар, бетін жауып қоясыздар. Сол күні түнде түс көрулеріңіз мүмкін. Бірақ бәріне осы былай емес, әркімдік әрқалай. Бір нәрсеге қатты жабыс қалмаңыздаршы, иә? Түс көрулеріңіз мүмкін, түстеріңізде сол сұрақтың жауабы келуі мүмкін. Не болмаса, ешқандай түс көрмеуіңіз мүмкін, ешқандай жауап келмеуі мүмкін. Таңертең қайтадан оны ішесіз, келсе де келмесе де бәрібір запросыңызды қайтадан, сұрауыңызды айтасыз да қайтадан ішесіз. Рахметіңізді айтыңыз, благодарите. Сосын кез келген жерде сол жауап, бірақ та сол жауап келеді, бірақ жауап қашан келеді, жауап қашан келеді деп тағатсыздануға болмайды. Күтпеген жерден келеді. Мүмкін көшеде кетіп бара жатқанда бір кішкентай балалар аулада ойнап жүрген шығар, мүмкін солар бір нәрсе айтып қалуы мүмкін. Дүкенде кезекте тұрғанда